Армысыздар қадырлы көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Алматы облысы Сат ауылынан тағы бір жасөспірімнің денесі табылды. 10-шы сынып оқушысының өліміне кім кінәлі? Қайғылы оқиғаның мән-жайы сәлден кейін. 90 қарттың қаражатын қолды қылған. Алматы облысында зейнеткерлер мен мүгедектердің зейнет ақысын ұрлаған әлеуметтік мекеме қызметкерлері қамауға алынды. Қазақстанда киік кең ауқымды табиғатты қорғау акциясы басталды. Браконьерлердің жолын кесуге бағытталған шара жайлы толығырақ мен Жадырау Маржан тарқатамын. 11 сәуірде қайтыс болған 10-шы сынып оқушысының өліміне қатысты жаңа деректер пайда болды. Алматы облысы Сат ауылындағы істің ақ қарасы ажыратылмай жатып, бүгін дәл сол ауылдан тағы бір жасөспірімнің денесі табылды. Қаралы хабар жете салып, оқиға орнына аттанған әріптесі Әлібек Шынтемір қазір сол жерден тікелей байланысқа шығып, бар ақпарды жеткізсе. Әлібек, сен тыңдап тұрмыз. Әлібек? Аяулым, қайырлы күн. Таңнан бері біз осы келген ауданына қарасты Сат ауылында жүрміз. Ауыл іші қазір аласапыран, үйткені бір ауылда білдей екі оқушы қаза тауып отыр. Сондықтан досының өлімін көрген оқушылар да қазір шошып қалған. Ауыл азаматтарының айтуы бойынша оларды қазір жедел жәрдем бақылап отыр. Ал тағы да күтпеген жағдай, бұл ауылда досымның қасына мен де барам, досымның қасына жерлеңдер деп жақындарына хат қалдырып, өзі де өлім құшқан Дастанның әкесі өзінің ұлын түнде қорада асылып тұрған жерінен тауып алған екен. Әкесінің сөзінше, ұлының суық денесін қолына ұстап тұрып, өлер өлмесіне әлі сене алмадым деп отыр. Оның сөзінше, бұл ауылға тәртіп керек деп отыр. Сонымен қатар, бүгін қайтыс болған сыныптасының үйіне қазір жақындары көңіл айтып жатыр. Олардың сөзінше, жаназасын ертеңге қалдырып, өйткені алыс жақын келетін туыстары да бар екен. Біз дәл қазір кеген ауданына қарасты полиция бөлімшесінің алдында тұрмыз. Марқұмның жақындары бірнеше сұрақ қойып, тергеушімен тілдескіміз келіп отыр дейді. Өйткені бір ауылда білдей екі адам өлімі болып жатса да, неге күдіктіні үйқамаққа жібергенін сұраймыз дейді. Қазір бізге тергеуші келіп, мән-жайды толық түсіндіріп беруі тиіс, біз соларды тосып тұрмыз. Әзірге ешқандай хабар жоқ, бұнда келгенімізге 2 сағаттан асты. Сонымен қатар ауылдағы мектеп жұртшылығы, ұстаздар бұған дейін оқушылармен психологиялық түрде жаңағы алдын ала жұмыстар жасалғанында тілге тиек етті, және ауылда бұған дейін бұндай жағдай орын алмады деп шошып отыр. Алайда мектеп директорының сөзінше, бұндай жағдай ауылда бұрын соңды болмаған, бірақ бұл жағдайға өзімнің де ұстаз ретінде кінәлі екенімді мойындаймын деп бізге сұхбат берді. Ал ауыл адамдары алдағы уақытта бұндай оқыс жағдай қайталанбас үшін міндетті түрде учаскелік полиция жұмысын қатаңдатып, ұстаздар оқушылармен алдын алу жұмыстарын жүргізу керек деп отыр. Қазір менде бар ақпар осы, тағы да ақпараттар болатын болса, кешкі жаңалықтарда толықтырып беретін болам. Сөз өзіңде. Рахмет, Әлібек. Бізбен Алматы облысы Сат ауылынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Әлібек Шынтемір болатын. Жалғастырамыз. Жол үстіндегі сұмдық жайт. Жетісу облысындағы авто жолда екі көлік бетпе-бет соғылып, жүргізуші мерт болды. Одан бөлек қос азамат ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілді. Соққының қатты болғаны соншалық, машиналардың сау тамтығы қалмаған. Сағат 20:30 шамасында Қарабұлақ Көксу Балықбек Қайнарлы тасжолының 32 шақырымында Toyota Prado автокөлігі мен Toyota Camry автокөлігінің соқтығысы орын алды. Оқиға барысында өкінішке орай Toyota Camry автокөлігінің жүргізушісі қайтыс болды. Ұлытау облысында зейнеткерлер мен мүгедектердің қаражатын ұрлаумен айналысқан әлеуметтік мекеме қызметкерлері ұсталды. Қаржы мониторинг агенттігінің мамандары күдіктілердің үйін тінту кезінде қариялардың 799 мың теңге көлеміндегі зейнетақы төлемдерін, оларға тиесілі банк карталарды анықтаған. Сондай-ақ аталған тұлғалардың қылмыстық әрекеттерін дәлелдейтін басқа да заттар мен құжаттар тәркіленген. Мекеменің басшысы тергеуге кедергі келтіріп, қылмысын жасыруға тырысқан екен. Тіпті айғақ болатын заттар жойып жібермекке әрекеттеніпті. Күдікті ұсталып, қазір уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сот екі айға қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берген.
қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес басқа мәліметтер жария етуге жатпайды. Еске салайық, бұдан бұрын қаржылық мониторинг агенттігі Қарағанды облысы бойынша департаменті қамқор жедел алдын алу шарасы аясында Абай қаласындағы қарттар үйінің қамқорлығындағы 90 адамның қаражатын ұрлау фактісін анықтаған болатын. Оның ішінде 30 мүгедек және 60 зейнеткер бар. Ал Жамбыл облысында ірі көлемде трамадол сақтаған адам қолға түсті. Ұсталған 53 жастағы азамат есірткі тізіміне енген дәріні үйінде жасырып келген. Тінту кезінде жатын бөлмесінен 3430 дана трамадолдан бөлек, 90 дана самнол, 138 дана тропикамид табылған. Психотроптық заттар түгелдей тәркіленіп, тергеу жұмыстары басталды. Полиция департаментінің хабарлауынша, трамадол есірткі деп танылғаннан бері ірі көлемде алғаш рет тәркіленіп отыр. В настоящее время по данному факту начат досудебное расследование. Қазір қылмыстық кодекстің 296-шы бабы 4-ші бөлігімен аса ірі мөлшерде есірткі құралдарын заңсыз сақтау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды. Ұсталған адам өз кінәсін толық мойындады. Күдіктіге 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі жаза көзделген. Биылдың алғашқы екі айында Қазақстаннан сыртқа 2000-ға жуық отандасымыз қоныс аударған. Олардың дені екі қолға бір күрек іздеп Ресей, Германия, Польшаға кеткен. Бірі жалақы жақсы деп жұмыс іздесе, енді бірі тұрақтап қалуды мақсат еткендер. Мұндай ресми деректі Ұлттық статистика бюросы хабарлады. Ал сарапшылар болса, азаматтардың елден жырақ кетуінің экономикаға теріс әсері көп деп дабыл қағып отыр. Қазақстандықтар неге шетелге көшуге бейім? Тақырыпты тілші жалғастырады. Оралдың тумасы Ләйләда отанынан жырақ кеткендердің бірі. Дубайға қоныс аударғанына жарты жылдан асыпты. Қазақстанда фитнес жаттықтырушы болып, жұмыс істеген кейін тәжірибесін шетелде шыңдап көруді жөн санапты. Неліктен Дубайды таңдадым? Мұнда барлық жағдай жасалған. Не қалайсыз, бәрі бар, әрі қол жетімді. Табысты да көбірек табасың. Түрлі ортада жұмыс істеп тәжірибе жинайсыңдер едім. Әрине мен өз елімді жақсы көрем және мүмкіндігінше жиі барып тұрамын. Қазір отбасым Қазақстанда, бірақ өзіме осы жақ көбірек ұнайды. Ал қазақстандық журналист Ерсұлтан Мұсабеков өзге елге жалақыға бола кетіпті. Ол қазір жұбайымен оңтүстік Кореяда жұмыс істеп жүр. Ойындағы қызметке орналасып, жоғары табыстың көзін таба білді. Тәулігіне 40-50 мың теңге алып отырмын дейді. Айтуынша, бір күндік айлығы бір апталық азық-түлікке жетеді екен. Мұнда біздің елмен салыстырғанда мүмкіндік көп, тіпті тұрақты жұмысың болмаса да бір күндік жұмыстарды істей аласың. Және олардың табысы жоғары. Ақыңызды күндеп немесе айлап күтпейсіз. Бірден төленеді. Мен өзім машина зауытында жұмыс істеймін. Ол жердегі табысым өте жақсы. Қажеттіліктерімді жабады. Шетел шекарасын асатындардың көбі жастар екен. Тіл білетін болған соң елдегі жалақы олардың оң жамбасына келе бермейтін көрінеді. Ал бұлай жалғаса берсе, елден кетудің кері әсері көп дейді мәжілісмен Асхат Аймағамбетов депутат. Бұл жағдайдың бірнеше себебі бар деп пайымдады. Бірі күн көріс, табыс мәселесі болса, екінші жағы еліктеушілік дейді. Государство вкладывает в то, чтобы эти кадры состоялись. Бізде сұраныстағы мамандарды қалыптастыру үшін мемлекет көп күш жұмсайтыны белгілі. Мұғалім, дәрігерлерге қазір барлық жағдай жасалып жатыр, өздеріңіз білесіздер. Сұраныстағы кадрлер ел экономикасына, оның өсуіне өз көмегін тигізеді. Ал тап осы мамандық иелері шетелге кететін болса, бұл үлкен шығын. Қазақстандықтардың өзге мемлекеттерге көшуге бейім болуын жан-жақты саралау керек. Ресми дерекке сүйенсек, биылдың екі айында елден 2000-ға жуық отандасымыз сыртқа кетіпті. Олардың дені Ресейге, ал 20%-дан астамы Германияға қоныс аударған. Қалған қазақстандықтар Польша, АҚШ, Өзбекстан және Беларусь елдеріне табан тіреген. Тұрақты тұру үшін иммиграция бойынша негізгі мемлекеттер ол біріншіден Ресей Федерациясы. Онда барлық кеткендердің 62% осы мемлекетке тиесілі. Келесі Германия 21%-бен. Жыл сайын елден кеткен азаматтардың саны артып барады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше өткен жылы 24 мыңға жуық адам шет мемлекеттерге тұрақты тұруға көшіпті. Ал 2 жыл бұрын республиканы 32 мың отандасымыз тастап кеткен. Қамжат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Астана.
Қазақстанда браконьерлермен күрес күшейді. Еліміздің ақбөкендер көп шоғырланған бірнеше аймағында ертеңнен бастап блок бекеттер орнатылады. Тәртіп сақшылары және ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері қорық маңынан өткен көліктердің барлығын тексереді. Науқан қашанға дейін созылады. Тақырыпты сайындаланың сұлуларын көріп қайтқан әріптесім Жадыра Омаржан жалғастырады. Қарлы боранға, нөсер жауынға, күннің ыстығына қарамай жауапты қызмет атқаратын инспекторлардың жұмысы сәуірде мамырға дейін одан сайын күшейе түседі. Өйткені жыл сайын киіктер төлдейтін уақытта табиғатты қорғау науқаны өтеді. Оның басты мақсаты жойылып кету қаупі бар жануарларды қорғау және нақты санын анықтау. Кен ауқымды табиғатты қорғау киік акциясы жылда екі рет өтеді. Бұл 15 сәуірден бастап 15 мамырға дейін. Бұл киік төлейтін кезі және де 1 желтоқсаннан бастап келесі жылдың 5-6 қаңтарға дейін өтеді. Сол акциялар бізге Ахоз Упромның 200-ден астам инспектор қатысады. Батыс өңірінде, бұл Батыс Қазақстан облысы, Ақтөбе облыстарында және Қызылорда облыстарында блокпостар қойылады. Әлемдегі киіктің 97% Қазақстан аумағын ал қалған 3% Ресей, Моңғолия және Өзбекстанды мекендейді. Бұл туралы Охотзоопром мемлекеттік мекемесінің инспекторлары мәлімдеді. Олар өткен жылы браконьерліктің 38 дерегін анықтаған. Ақбөкендерді заңсыз атып алғандардан 125 киіктің өлексесі және 12 мыңнан астам мүйіз тәркіленді. Қуантарлығы браконьерлік жыл сайын азайып келеді. Бұл инспекторлардың күндіз-түні тынбай еткен еңбектерінің жемісі. Машиналар, автокамералар бар. Нагрудны видео жетондар, ешкестен министрліктен сияқты, және де планшеттер. Бұл барлығын, мысалға, коррупцияға қарсы Қазақстан 22 аумаққа бөлінген. Бұл 22 аумақта әрбір 15 күнде бізде 22 группа жүреді. Және де опер группалар бар, оларды көмектеседі. Осы киік науқаны өткен кезде, бізде мысалға 22 группа емес, уже 40 группаға дейін өседі. Былтырғы санақ бойынша елімізде 1 миллион 300 мыңнан аса киік тіркелген. Жуық арада ақбөкендерді жерден және әуеден барлау арқылы санау жұмыстары басталады. Мамандар биыл да дала еркелерінің саны көп болады деген болжам айтып отыр. Еске сала кетейік, елімізде браконьерлерге заң қатал, киіктерді заңсыз аулағаны, ұстағаны, сатқаны, сатып алғаны және тасымалдағаны үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Атап айтқанда, үлкен соммада айыппұл арқалап, мүлкі тәркіленіп, тіпті 3 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жадыра Омаржан, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы. Қазақстанның табиғаты мен жан-жануарлар әлемі ендігіде үш тілдегі басылымда жарияланады. Отандық редакторлар басып шығаратын Қазақ Geography журналы елдегі экология жайын 7 салада сараптамақ. 10 мың тиражбен таралатын 32 беттік басылым 3 айда 1 рет шығады. Ең маңыздысы журналдың халықаралық деңгейге шығуы. Өйткені Қазақстан табиғатына қызығатын туристер көп. Ал экология мәселесіне шетелдік сарапшылардың назарын аударту ортақ мақсат, дейді шығарушылар. Жануарлар, адамдар, ESG деген, табиғат, қоршаған орта деген бағыттарды қамтиды. Ең қызығы, осы журнал бізде шамалы цифрландыру дегенді қостық. Өткенде журнал қазақ-орыс тілінде QR-ды басқаннан кейін кез келген тілінде қол жетімді. Әзірге келіп түскен ақпар легі осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.